Assalamualaikum dostlar, YouTube arnamızda podcast алғаш рет IC Insight YouTube арнасында алғаш қонағымыз Қайсар футбол клубының директоры Садық Шоңмұрынұлы Мұстафа. Аға, қош көрдік. Енді әңгімені көп созбай, жалпы футбол тақырыбында өрбітсек, Қайсар футбол клубы былтыр енді бірінші лигадағы аз бюджетпен өзінің алдына қойған міндеттерін орындады. Премьер лигаға жолдама алдық биыл. Бірақ дегенмен де командада әлі қарыз бар, трансферлік бан қойылды. Жалпы осы мәселе қалай шешіліп жатыр? Саламатсыздар ма? Өте дұрыс айтасыз. Жаңағыдай бюджеттің тапшылығы өте ауырлау болды. Дегенмен енді алдыға қойылған мақсатты орындау керек болды. Соны орындалды, шешілді, жетті, Құдайға тәуба. Енді қазіргі таңда мынау бан мәселелері өз жолымен шешіліп жатыр. Оған енді облыс әкімі Нұрлек Машбегұлының қолдауы деуіміз керек. Мәселе осы алдымыздағы бір 2-3 айда түгелдей дерлік шешеміз ғой деп ойлаймын. Жалпы легионерлермен қарызды жаймен жабу жұмыстары жүріп жатыр деп естідім. Барын бардай жауып, бүгінгі таңда енді бір 100 миллиондай көлемінде қарыздан құтылдық. Оның енді құтылу жолы мына кредит алып жауып жатырмыз. Өткені биыл қарызды қарыз алып жауып отырмыз. Қарызды өткені банды ашпай, біздің жұмысымыз алға баспайды. Алған ойыншыларымызды тіркей алмаймыз. Федерация тіркемейді. Сондықтан да біз бұндайға қол қусырып отырмай бұл мәселелерді. Бұның да енді үлгермеген жағдайда да бұның бәрі енді басшылықпен келісіліп істеліп отырған жұмыстар. Жалпы ахуал облыс әкімі толып біліп отыр. Бүгін де облыс әкімі өзі бақылап қадағалап отыр. Бұл мәселелердің бәрі қалай шешу жолдары бекітілді, сол өз тарапымен жүріп келатыр. Жалпы енді өзіңіз Қайсар футбол клубының тізгінін қолыңызға алдыңыз. Бірден келіп аудит жүргіздіңіз, қайда кеткен осыған дейінгі қаражат. Соның бір енді Қайсардың бюджеті мен сол Қырымбек Елеуұлы Көшербаевтың кезінде ең үлкен бюджеттердің бірі болды. Сол қыруар ақшамен біз қалай қарызға кіріп кеткенбіз? Сол түсініксіз де көп жанкүйерлерге. Енді 2021 жылға енді 1 миллиард 600 миллион қаражат болған. Енді ол кездегі қалай кіргенін мен білмеймін. Вот, ал былтырғы жылы кірген себеп бөлінген қаражат 607 миллион. Мысалы, қазір кім келеді 300 мың, 200 мың теңгеге? Өзіміздің жергілікті ойыншылардың өзі көп. Жергілікті ойыншылар ойнамайды оған. Сондықтан да бұл енді футболдың қазіргі таңда өз бағалары бар ойыншылардың. Мысалы, біздің қазір мынау Думан, Асқат, Жаслан, оның да тағы да жас ойыншыларымыз қазір басқа командаларда ойнап жүр ғой. Ол алып жүрген айлықтары жер мен көктей. Бірақ шақырдыңыздар. Біз әрине шақырдық. Біз ойыншыларымызға айттық. Сосын ол ойыншыларымыз келді. Алдыдан өтіп осылығын сұрады. Бізге осындай команда осыншама айлық беріп жатыр. Сіздер не ұсыналасыздар? Сіздер не ұсыналасыз? Біздің ұсынатын ақшамыз сол. Екі есе төмен. Да. 1 миллион 800-ден артық бере алмаймыз, мысалы, биыл. Биылғы жалақының несі патология? Патология. Вот, сондықтан да біздің мынау шетелден алып отырған ойыншыларымызды бәрі де осы 1-8-ден артық беріп отырғанымыз жоқ. Қайсар Премьер лига командалары арасынан алғаш болып Түркия еліне, жаңа қазақ футболының меккесі дейміз ғой, Түркияға оқу жаттығу жиындарына кетті. Бас бапкер Виктор Кумыков енді тәжірибелі, есімі елге белгілі мамандардың бірі. Қалай осы бапкерге тоқталғандарыңыздың себебі, қанша бапкер шорт-листта болды дейді ғой енді жалпы. Кімнің қандай жетістіктеріне қараңыздар, мүмкін айлық көп сұрады ма басқа бапкерлер? Түрлі әңгімелер жүрді ғой енді. Енді жүрді. Біз 5 бапкермен, мен өзім осы
кездесулерді, сөйлесулерді өзім жүргіздім. Ұсыныстар әртүрлі болды. Сол бес бапкердің ішінен Кумуковты таңдау жасап, сол кісімен келісімшартқа отырдым. Кезінде 2004 жылы, жаңылыспасам, төрешілердің қыспағынан команданы алып кетті. Төрешілердің қыспағынан мінез көрсетіп, бұл команданы алып кетті. Бұл қудаланды одан кейін. Сосын Қайсардың алдында бір сол істегенесімен қарыздар болып, қарызы бар деп ойлаймын. Өйткені сөйлескен кезде ол сол кездегі арманын алдына қойған мақсатын. Қазір бар күшілерін салып қайта аламын. Сол кезде енді бізді Премьер Лигадан шығарып тастады, сол соны жетіндіріп, өзіне өзі біздің командаға Қайсарға ол қазір көрсетеді. Кумуковтың қайсы 2004 жылы не істегісі келгенін қазір уақыт келді. Өзінің сол қанша уақыт өтсе де іштей осы сыр еліне бір қарызым бар екен деп иығында жүк тұрған ғой. Иә, вот сол. И сосын бір ұнағаны тік мінезділік, ағым ақ, қараны қара деп айтатын азамат екен. 200-дік емес. Осы сондықтан да сосын мынау жаңа сұрадыңыз ғой, неге декабрьде басталып жатты ғой. Ол именно сол кісінің өтініші. Жеке өзінің. Жеке. Сосын мен мына жағынан айттым да, мысалы декабрьде бізде ақша жоқ, ақша қаралмаған. Сізге біз айлық төлейміз. Оның бірінші сұрағы. Садық Шоңғұрыл маған айлық керек жоқ. Маған бар адаммен қазір жұмыс жасауым керек. Кімнің не тұратынын көруім керек. Өйтпесе, бұлай жасамасақ мен үлгермеймін. Біз келесі жаттығуларды, екінші, үшінші жаттығуларды мастерлық шеберлікті арттыру, соған көбірек уақыт бөлу керек деді. Командалық ойын қою ғой. Командалық ойын қою керек. Тактиканың бәрін қою керек. Сондықтан да маған уақыт жетпейді. Айлыққа, мен де көмекшімде ешқайсына айлық керек жоқ. Бізге тек билет алып беріп жаңа жатақты шешсеңіз болды деді. Бірінші жергілікті футболшылар бар, да? Бірінші жергілікті футболшылар бар, өзіміздің. Білінген елімді? Иә. Сөйтіп жұмыстар енді жаттықтырушы ертең алдыға қойған мақсатты орындамаса, осы біздің клуб, біздің ұсынысымызды орындамады, былай болғанда уәж айту мүмкін. Бар жағдайды жасап отырсын. Бөлінетін қаражат көлемінде үнемдеп есептеп, соған жеткізетіндей қылып, айлық ақшаны келесі жылы төлейтіндей келісімге отырып, осымен жаттықты жібердік қазіргі таңда. Үнемдегеніміз бұл екінші жаттығу мен үшінші жаттығу арасындағы Қазақстанға ойыншыларымызды үйіне барып қайтуға біз билет алғанымыз жоқ, сол жерде қалдырдық. Үнемдеп сөйтіп мынау кішкене көп келіп қайтып барып жүрмей. Бұл да шығын ғой. 15-17 миллион теңге. Сондықтан да біз ондай жүкті мойнымызға салмайын деп спортшылармен айтып едік, бәрі келісті. Сондықтан да жалпы осы жаттықтырушының Кумуков мырзаның осындай бір жаңағы бір сіздердің ақша деп бір жанығып бөліп баратқан жоқ. Ол нәтижеге, осы айтылған берген уәдесіне орындауға, алдына қойған мақсатқа жетуге бір спортқа деген көбірек. Сондықтан да осы жағынан бұл кісінің бірден бір ойдан шыққаны біздің өмірге деген осы. Бірінші ақша сосын жұмыс деген жоқ. Иә. Кейбір бапкерлер командасымен анау қақпашының бапкеріне дейін әкеліп отыр. Кумуковтың қасында кім қазір? Көмекші. Кумуковтың қасында бізден өзін кезінде өзі тартқан Қанат Әлиев. Қанат Әлиевті өзі таңдап, мен списокті бердім, өзі қарап отырып, Қанатты алайын деп. Икемділігі бар осындай. Өзіміздің орталықтың жаттықтырушысы ғой. Иә, өйткені ол кісі айтты, менде екі көмекшім бар деді, біз енді айттық, бір ғана көмекші алыңыз. Біздің өзіміздің жергілікті жаттықтырушыларды біз дайындауымыз керек. Қашанғы тәуелді болып сырттан келген жаттықтырушыларға ешқандай әңгіме жоқ деді. Тек жарайды, онда бір ғана не алайын, қалған жаттықтырушыларды өз нелерімізден деп. Өзімізден. Иә, сондықтан да бірден бір қазір бір уақытша осы жерге футбол клубын басқаруға келдім деп
түгелдей дерлік шетелден алып келіп, сосын ертен кетіп, менен кейін шөп өспесе де бәрібір дейтін ой жоқ. Біз туған ел, туған топырақ, жанымыз ашиды. Премьер лигаға қойылып отқан міндет қандай биылға? Бірінші лигадан шықтық, иә. Бірінші лигадан шыққан командаларда бір андай бір бар ғой. Біз биыл бірінші лигадан шықтық. Ол сол орнымызды сақтап қалу деген сияқты. Биылғы мақсат ондай емес. Биылғы мақсат алдыңғы топта жүру. Алдыңғы топ деген ол бестік. Неге бестік? Біз жаңа өзіңіз айтқандай, шыға салып үштікке таласу деген бұл көзсіздік, ақыл алынбайды. Әлім білмеген әлек дейді қазақта. Вот сондықтан да біз, мен ойлаймын, облыс әкімі жақсы түсінікпен қарап, осы бағытта осылай деген мақсатты қойды. Және біз кубокке де таласамыз. Енді кубокке де жеребе бойынша бірінші ойынымыз Астана командасына түсіп отыр. Дегенмен біз... Екі ойын. Біз қонақта ойнаймыз, сосын үйде ойнаймыз. Сондықтан да біз жайден жай бір берісе қалатын жеңіл команда болмаймыз. Ол кезде Астана бір Еврокубоктың алғашқы кезеңдеріне қатысып жатып, бір екінші құрамын шығарып қала ма дегенде ой бар негізі. Енді ол... Енді көреміз енді. Қызық, мен өзім бұрын палуан болдым ғой. Сондықтан да өліспе беріспейміз, жанымызды беріп. Бұйырса? Иә, оған да кубокке аяғына дейін таласып бару мойнымызға алып отырмыз. Жалпы енді Кумыковты айтып өттіңіз ғой, жалпы ол маманмен ұзақ мерзімді бір жоспарлар бар ма алға қойған? Жалпы біз ол тренермен бір жыл ғана. Әзірге келісім шарт. Иә. Өйткені ол қазір сөз уәдесін берді. Ісін көрсету керек. Маман ретінде дәлелдеу керек қой. Дәлелдеп, біз оны создырту ешқандай мәселе емес. Мақсаттың да биыл енді спорттық мансабын аяқтап, енді спорт менеджер ретіндегі алғашқы маусымы ғой, енді ол да үлкен жауапкершілікті сезініп отырған шығар. Уайымдауы, ойнап жүргенде былай уайымдаған жоқ. Қазір уайымы қатты. Мен айтып қоямын, мақсат бәрі дұрыс болады деп. Прямо, сіз жұбатып жүрсіз ба? Иә, жұбатып жүрмін. Енді мақсаттың ойындағанда да қандай ойында көмегі орны көрініп тұрды. Вот қазір де мына жұмыста да жақсы салмақты қарап, жауапкершілікті әбден түсініп, жанын беріп жұмыс жасап жатыр. Вот ойлаймын, мақсаттан бір жақсы болашақ бір басшы шығады ғой деп ойлаймын. Менеджер. Иә, жақсы спорт менеджер шығады ғой деп ойлаймын. Вот өзінің салмақтылығымен, тазалығымен, мінезі бар. Вот сондай. Биылғы жаңадан келіп жатқан ойыншыларға да бір тоқталып өтсеңіз, кімдерді алып жатырмыз, кімдер мен осында келісім шартқа отыруға жақынбыз, бір атақтылары бар ма мүмкін, жанкерлерді бір буын трансфер бар ма? Қазір енді бір бұл мәселе келген кезде ертен Құдай қаласа 24-ші ақпан күні біз театрда Нартай Бекежановта Қайсар командасының жасақталған командасымен танысу жаңа маусым алдында жұмыстар жүреді. Бұл сіздің сұрағыңызда сол күннің еншісіне қалдырайық. Бұл жерде облыс әкімі қатысады және біз арнайы әлі жаңа президент федерация сайланғаны Қазақстан Республика футбол федерацияны. Бармен Кулов келді. Бармен Кулов мырза келейін деп жатыр. Күнін бәрін белгілеп қойдық. Сондықтан да бұл сұрақты сол бір шашырай бермей сол күннің еншісіне қалдырайық. Бір ғана айтарым, біз 8 шетелдік ойыншы рұқсат беретін болса 6-10 алдық, әлі 2-2 бар. 2 орын бос. 2 орын бір жақсы ойыншыларды көздеп отыр. Мен қателеспесем, соңғы бір 4 жыл, 5 жылдың көлемі болды. Біздің бір академиямыздан бір жарқырап шыққан футболшы жоқ. Бапкерлерге талап қойылмаған ба? Қазір бапкерлерге қандай талап қойылып жатыр? Олардың біліктілігін арттыру бойынша. Енді
мынау не бар ма? Уақыт емші дейді. Басындағы иә, басында қатты қынжылып, ашуланған нәрсе болды. Бірақ ашумен ештеме шешпейсің. Соның бәрі осы еліміздегі мамандар да бар, әріптестермен ақылдаса келе, вот кемшіліктердің бәрін бетке шығарып, жаңа өзіңіз айтқандай анализді шығарып, футбол орталығына біз қазір мына Барселонада оқыған Молдавияның мамандарын алып келдік. Бұл кісілер жай көзсіз емес, істеген жұмысын көріп, мына Жамбыл облысында футбол орталығын басқарып, Қайраттың академиясын жеңіп жүр. Қазір осы келіп біз бір жылға келісім шартқа отырдық. Жалпы бағыт осы жұмысты жүргізу 5 жыл көлемінде. 5 жыл көлемінде осы біздің жаңағы өзіңіз сұрап, неғып жатқан мақсат яркий жаңағы прямо бір деңгейі жоғары ойыншы шықпай жатқан себептері осында кемшіліктер бар. Осы кемшіліктерді жою осы мамандардың қолында қолында қолдауымен. Біздің қазіргі осы футбол орталығындағы жаңағы менің орынбасарым Ахмаль Халматов бар. Сол 20 жаттықтырушы, сол жаттықтырушылардан сұрап отырмын. Айтады, өзгеріс бар, бұл енді біз енді ғана бастап жатырмыз ғой. Болашақтан үлкен нәтиже көрсетеді. Жаттықтырудың өзінің бір өзгертулер енген шығар енді. Міндетті түрде. Өйткені сол жерде жаттыққан бала ертең үлкен футболға, үлкен командаға келгенде ол саспау керек те. Бұл да қазіргі таңдағы біздің осы Қызылорданың кішкентай балаларының осы бағытта жұмыс жасауы. Биыл қыстың күні біз өте қиыншылық көрдік. Жабық манеж. Қыстың күні балаларды дайындайтын 600-дей бала ғой. Дайындайтын зал жоқ. Біз оған мүмкіндігіміз жетпеді, ақша да қаралмаған. Ал далада ойнау кішкентай балаларға салқын, суық ауырады. Ауырады. Біз мынау Мерей деген спорт зал бір азамат салған екен. Ақмешіт мөлтек ауданында. Сол рахметімді айтам, бізге қолдау көрсетіп, бағасын төмендеу беріп, әйтеуір ақшасын төлей алмасақ та күтіп, осы қыстай сол азаматтың залында дайындадық. Дегенмен ол жаңағыдай ық жер, жабық, бірақ енді жылуы жоқ. Дегенмен әйтеуір даладан, иә, далада жүргеннен жеңілдеу болды. Сол жерде жаттығу жасап, лаждап шықтыңыз, шығайын деп тұрсыздар. Лаждап шығып жатырмыз. Қазір біз далаға шықтық күн жылында. Алла қаласа, биыл осы манеж құрылысы, Қызылорда арена спорт комплексі салынғалы жатты. Соның ішінде бір емес екі манеж салынады. Қателеспесем 37-де 57 ма. Бұл енді бірден бір қыстың күні балаларды жаттықтыруға әбден мүмкіндік алатын зал. Облыс әкімі былтыр маусымның соңында бір қуанышты жаңалығын жеткізді. Краснодар қаласындағыдай бір заманауи стадион саламыз деп. Енді ол кейін Краснодар жердің астындағы стадион өзгерді. 7000 орындық стадион саламыз деп. 7000 орындық стадион енді қалай оның салынбай қалуы да бір ақпараттар тарап жатыр. Мердігер бас тартты деген сияқты. Сол стадионның құрылысы биыл басталады ма? Нақты. Хабарыңыз бар ма? Нақты хабарым бар. Оның басынан аяғына дейін жүрміз. Бұл сұрақпен бұл күнделікті бақылауда, облыс әкімінің жеке бақылауында бұл туралы бірнеше жиналыстар өткізді, өзі басқарып. Құдай қаласа, маусым айында құрылысы басталады. Жаңа стадион. Жаңа стадионның 7000-дық енді оның мынау жаңа сіз айтып кеткенде Краснодар спорт залы салынған. Жерге қарай төмен 37 метр төмендеткен екен. Енді ол біздің халқымыздың бәрі біледі, Қызылордада 1 метр, 1,5 метрден кейін ол бізге ол стадион салуға өте қымбат болып кетеді. Сондықтан да біз ол шешімді облыс әкімі ол шешімді өзгертіп, қазір мынау Түркістанда салынған стадионның үлгісінде үлгісінде
Bırak ol жерде жүгүрөтүн жол бар го. Ол жүгүрөтүн жолду алып тастап, нагыз футбол. Тек футбол ойнайтын поле болот. Чыгыла жанкөрлөр жакын футболду көрүүгө бир барлык мүмкүндүгү. Жана де бунун бирден бир айтып кетүүбүз керек. Бул трибуна шыгыс менен батыста болот. А оңтүстүк солтүстүгү бул болашакта биздин жанкөрлөрүбүз көбөйүп, көбүрөк толган кезде эки жагынан 1,500 3000 таңга кошулуп бул 10,000 стадион болот. 10,000 орундук, э? 10,000 орундук болот. Болашакта. Азыркы салынатын 7,000. Жалпы Сатыш Өмүров Байкоңур командасынын энди өзүңүз ачкан команда кезинде жергиликтүү футболчулар ойносун деп онун тагдыры не болмак? Ар карай энди экинчи лигада өнөр көрсөт деген аңгилер чыгып жатыр. Байкоңур командасы энди казыр мен айтам аттен айтып өкүнөм. Ол биринчи лигадан экинчи лигага өшүп кетти. Оган экинчи лигага ойнойтун эч ким каражат бербейт. Осындай еңбекпен, осындай багытта осы Кызылорданын осы бир сол жасөспүрүмдөрмен ересектердин сатып өсүүгө бир сатып өсүүгө осы багытта ашкан эдик. Аттен айдайын бул жерде я биздин мына башчыларыбыз каржыны тапшырыбыздын клубубуздун башчылары болсун, башкарма башчылары болсун. Ошол жерде сал шийкилик жасап сал эмес, накты шийкилик жасап Байкоңурга көңүл бөлмөй биз Байкоңурдан айрылып калдык. Ол бул үчүн я мен ренжим, катты ренжим. Деген менен да биз азыр осы Кайсар жас командасын оларга да алдына максат коюп биринчи лигага чыгууга Султан Абилдаевга тапшырма койдук, сону орундоого. Вот ол Абилдаев болсун, башка болсун, баарына да максат бир, эч кайсынын азыр кабагына карайын деп аткан убакыт жок. Нәтиже көрсөтөт, ойнойт. Ойнойт, нәтиже көрсөтпөйт, кетет. Өйткени мен өзүм, мисалы осы кызметке сенип тапшырма берип ошол жерге кызмет келдим. Мисалы биздин Кайсарыбыз былжырап жататын болсо, футбол орталыгы бир жолу жататын болсо, мен буну алдыга жүргүзө албасам, мен баарын тастайм деп кетем. Сенге селкөө түшүрмөйм дейсиз го. Эч убакыт. Өйткени алдыга осында сеним арткандан кийин алдыга жетсе албайтын болсом, несине әжуа болуп жұртқа елге күлкі боламыз. Бірінші кезекте жауапкершілік. Сатыш Өмірұлы, жалпы енді футзал елімізде қарқынды дамып жатқан спорттың түрі, ол да ойын түрі. Біздің енді облысымызда да әуесқойлар футбол лигасы деген қазір аясы кеңге жайылып, Жаңақорғаннан ашылып жатыр. Байқоңырда, Қазалыда, қаланың өзінде бір жүздің үстінде команда өнер көрсетеді. Футзал командасын ашатын уақыт келген сияқты өңірге. Жалпы өткен футзалды өте жақсы көреді. Облыста бір өтетін Батыржан Салғынбаев атындағы турнир білесіз. Евразияның іші аншылак. Ине шаншар орын болмайды. Тіпті мынау әуесқойлар лигасының, суперлигасында ойнайтын мықты-мықты командалардың кездесуінің өзінде де Евразияда лық толы адам жиналады. Футзал командасын ашу жоспарда бар ма? Жалпы енді көршілес Ордабасы ашты. Біртіндеп Премьер Лиганың командалары осындай футзал командаларын ұстап отыр. Соған пікіріңізді білсек. Пікір емес, мен қазір нақты биыл болатын жұмысты айтам. Бұл мәселені былтыр көптеген біздің жанкүйерлер жазды. Өзіміз сұрадық. Сұрап осындай. Бұл облыс әкіміне жетті. Облыс әкімі бұл туралы нақты тапсырма берді. Бұл берілген тапсырма бойынша біз дайындық жұмыстарын жасап, ол кісіге баяндадық. Құдай қаласа, сәтін салса биыл сол күзде басталады ғой. Күзде басталады жаңа маусым. Күзге басталу бізде жазда, болады, жазда қаражат бөлініп, биыл жасақта. Біздің Қызылорда облысында Қайсар футзал командасы болады. Оны сеніммен айтуға еліміздің шағын футбол жанкүйерлерін қуанта беруге болады. Қайратты Қызылордадан көреміз ба? Қайратты да бәрі де Қызылордадан көреміз. Бұйырса, енді сол күнге жеткісін. Жалпы енді футбол тақырыбында әңгіме
көп енді айта берсек, осы жанкүйерлерге де қандай көңіл бөлініп жатыр клуб тарапынан? Енді бұрында фан секторлар болатын еді, бір Қайсардың шарфтарын сатып алуға мүмкіндік бар еді, кепкісін алуға, футболкасын алуға, басқасын айтпаған. Сол фан шоп, фан сектормен жұмыс жүре ме биыл? Міндетті түрде бұл бірден бір Қайсардың клубының міндеті. Қазіргі таңда біз мынау биылғы болатын билеттерді сату, не қылу бұл Қайсардың өзінен емес, біз Қайсардың жанкүйерлерінің бір азаматына сенім артып бердім. Сосын жаңағы Қайсардың мансаптарын жаңағы сату, тарату атрибутикаларын ол жерге де қазір жоспарға бар. Қазір енді естіген бар, естімеген бар, біз облыс әкімінің қаулысымен орталық стадион Қайсар клубына берілді. Қани Мұратбаев, Қайсар футбол клубы. Қани Мұратбаев стадионы қазір сіздер меншікте. Қайсар футбол клубының меншігінде. Сол жерден біз арнайы жер бөліп жатырмыз жанкүйерлерге. Жаңағы фан-движение сол жерде өздері шағын магазин ашып, сол жерден жаңағы Қайсардың шар, бейсбол, футболка деген әртүрлі нәрселерін сол жерде сатылады. Сатылатын болады, иә? Міндетті түрде. Қазір осыны пайдаланып айтып отырмын, біз әріптестермен келісіп мына қолдаушылар тауып әр ойынға, әр ойынның біздің Қайсардың гол, бір гол салынса бір приз лотерея ойналады. Жанкүйерлердің билетімен. Жанкүйерлерге билетпен. Екі гол салса екі лотерея ойналады, үш гол үш, сондықтан да неғұрлым жанкүйерлер тілеуін-тілеуін Қайсардың көп гол салуына тілеу үшін біз осындай сыйлықтар. Сыйлық сол жанкүйерлерге бір жай бір қуаныш қой, енді ол да бір әр семьяға олжалы болып атса. Нұр үстіне нұр деген бір осындай керемет бастама. Иә, бір сондай нәрсені ойлап жатырмын. Сосын бірден бір өзгеріс жаңалықты қоса айтып кетіп жатырмын. Бұл мынау ендігі биылғы сезонымызды солтүстіктен бастаймыз. Жанкүйерлердің, көрермендердің кіріп шығуы. Ол жерде автотұрақ бар. Өйткені мынау оңтүстік жағынан кіріп шыққан кезде кептеліс. Мұратбаев көшесінде автотұрақ жоқ, кептеліс болады. Біз енді сақтықта қорлық жоқ дейді. Соның сақтығын жасау үшін Евразия жақтан ашқан. Сол дұрыс. Сол жерде арнайы тұрақ бар. Касса ғой. 100 қателеспесем 117 ма? Көлік сиятын. Сол жерден жаңағы билет сататын кассаны да сол жерге қоямыз. Вот сондай мәселелер бар. Құрметті Аси Инсайт YouTube арнасының көрермендері, Садық Шоңмұрынұлы біздің түсірілімге құр келген жоқ. Міне кәдесі бар Қайсар футбол клубының оригинал жидесі. Былтыр осы жидемен Қайсардың үздік сұрмергені атанған Мамаду Диаллоның жидесін әкелді. Біз осы жидені ойнататын боламыз. Ойнатқанда қалай? LF Қызылорда парақшасы мен Аси Инсайт парақшасына тіркеліп, комментарий қалдырыңыздар міндетті түрде. Үздік комментарийға осы сыйлықты біз Садық Шоңмұрынұлымен бірге таңдап табыстайтын боламыз. Осымен қадірменді көрермен, біздің сұхбатымыз аяқталды. Садық Шоңмұрынұлы, уақыт бөліп келгеніңізге көптен көп рахмет. Келесі подкасттарымызды көріңіздер. Ұнаса лайк басыңыздар.